Петропавлда балалар түнгі қалада республикалық жедел алдын алу шарасы мәресіне жетті. Акцияны өткізу барысында бір аптаның ішінде облыста түнгі уақытта ересектердің ертуінсіз көше кезген 216 жасөспірім қолға түскен. Кәмелеттік жасқа толмағандар тарапынан жасалатын құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында ұйымдастырылған шара жайлы келесі бейнематериалда толығырақ баяндалады. Тәртіп сақшылары Астана интернационал көшелерінің қиылысында түн жарымда үлкендердің ертуінсіз жүрген 17 жастағы бойжеткенді ұстаған. Мектеп оқушысы нан алу үшін дүкенге шыққан айтып ақталыпты. Полицейлер жасөспірім қызды дереу үйіне апарып әке шешесінің қолына тапсырды. Нәзік жандының бұрында осыған ұқсас құқық бұзушылық жасағанына байланысты ата-анасының атына хаттама толтырылды. Егер бір жылдың ішінде бұл жағдай тағы да қайталанса, заң бойынша 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл тағайындалатын болады. В ходе рейдовых отработок было выявлено несовершеннолетние. Рейд нәтижесінде кәмелетке толмаған қыз баланың түнгі уақытта заңды тұлғалардың ертуінсіз көше кезіп жүрген анықталды. Оның ата-анасына Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 442-ші бабы бойынша хаттама толтырылды. Енді бұл құжат процессуалдық шешім шығару үшін сотқа жіберіледі. Жалпы өңірде жедел алдын алу шарасы басталғалы кәмелетке толмаған 216 бала облыстық ішкі істер органдарына жеткізілген. Оның 102-сі әкімшілік құқық бұзған. Жалпы ішкі істер органдары қызметкерлерінің мәлімдеуінше есепке алынған 70 жасөспірімнің 59-ы аз қамтылған отбасылардан шыққан. В данном мероприятии также принимает участие представители государства. Аталған шараға жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алуға мемлекеттік орган қызметкерлері де қатысуда. Олардың қатарында білім бөлімі, әртүрлі мемлекеттік органдар мен кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі комиссия өкілдері бар. Мұндай жедел алдын алу шаралары алдағы уақытта да жалғасын табады. Ақбөпе Тәңірберген, ішкі істер департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.